жиырма мың қазақстандық шенеунік өз активтерін жасырған бұл туралы бүгін мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы данияр жаналимов мәлімдеді оның айтуынша бұл қызметкерлер қыркүйек айында өз табысы жайлы есеп беруі керек болатын алайда олар әлі күнге декларация тапсырмады комитет өкілдері заңға бағынбай отырғандарға жауапкершілік бар екен ескертті естеріңізге салайық былтыр елімізде кірістерді декларациялау процесі басталды ең алдымен мемлекеттік қызметкерлер мен олардың жұбайлары есеп беруге міндет етілді. А фактически было поступило деклараций 570 000 астам декларация түсті. 39 000 адамның құжаттарды тапсырмағанын анықтадық. Олардың бәріне хабарландыру жібердік. 10 000-ы берді. Қалған 29 000 кірістері жайлы ақпар бермей қойды. Қазір оның себебін анықтап жатырмыз.